Саламатсыздар ма оқушылар, 6-шы сынып математика кітабының 774-ші сәтін шығарайық. Тура санды теңдіктерді мүшелеп қосуды орындаңдар делінген. Олай болса, біз бірінші есебімізден бастап шығарайық. Есепті шығармас бұрын алдымен берілген теңдіктерді кішкене ықшамдап орындап алайық. Сол кезде бізге ары қарай шығару өзімізге ыңғайлы болады. Ол үшін теңдіктің оң жағын немесе сол жағын қай бірін орындауымыз керек? Сізге қайсысы ыңғайлы, сонысын орындаңыз. Мен бірінші теңдіктің оң жағын, екінші теңдіктің сол жағын орындаймын. Ал енді бірінші теңдікті жазайық. 13 қосу минус 3-тің 3 дәрежесі тең. 7-ні минус 2-мен көбейтетін болса, минус 14. Екінші теңдігіміз 2-нің 3 дәрежесі 8. 8-ден 13-ті азайтсам, минус 5. Тең 6 бөлу минус 1/2. Ал енді мүшелеп қосамыз. Мүшелеп қосқан кезде теңдіктің сол жағын сол жағына, оң жағын оң жағына қосу керекпіз, иә? 13 қосу, минус 3-тің 3 дәрежесі қосамыз, минус 5, тең, минус 14, қосамыз 6-ны, бөлеміз, минус 1/2-ге. Ал енді есептейік, 13 қосу, минус 3-тің 3 дәрежесі минус 27 болады, қосамыз, минус 5, тең, минус 14, қосамыз, 6-ны минус 1/2-ге бөлетін болса, минус 5. 13 қосу, минус сандарын өзара қосайық. Минус санды минус санға қосқан кезде нәтижесі минус болады. 27-ге 5-ті қоссам, 32. Тең. Минус санға минус санды қоссам, нәтижесі минус болады. 14-ге 5-ті қоссам, 19. 13. Мына жердің таңбасын анықтайық. Плюс 5, минус бізге минусты береді. 32, тең 19. 13-ден 32-ні азайтатын болса, минус 19, тең, минус 19. Нәжеті минус қалып кетті, минус 19 бен минус 19 екеуі өзара тең. Ал енді екіншісін шығарайық. Минус 7-нің квадраты азайтамыз, 30, тең. 4-тің квадраты 16, 16-ға 3 тоғыстам, 19. Екінші теңдікті орындайық, 10-ның квадраты 100, иә, яғни 51-ден 100-ді алатын болса, минус 49, тең, минус 4-тің 3 дәрежесі қосу 15. Ал енді мүшелеп қосамыз, минус 7-нің квадраты азайтамыз 30, қосамыз минус 49, тең 19, қосамыз. Минус 4-тің 3 дәрежесі қосамыз 15-ті. Ал енді есептейміз. Минус 7-нің квадраты 49, азайтамыз 30. Мына жердің таңбасын анықтайтын болсақ, плюс пен минус бізге минусты береді. 49, тең, 19-ға 15-ті қосатын болсам, 34 қосу, минус 4-тің 3 дәрежесі минус 64 болады. Мына жердегі 49 екеуі бір-біріне қарама-қарсы сандар болғандықтан жойылып нөлге теңесек, сонда минус 30 қалады, тең 34. Мына жердің таңбасын анықтайтын болсақ, плюс пенен минус бізге минусты береді, 64. Минус 30 тең, 34-тен 64-ті азайтатын болсақ, минус 30. Минус 30 бен минус 30 өзара тең болғандықтан, бұлар тура санды теңдіктер. Ал енді үшіншісін өздеріңіз дәл осылай шығарыңыздар, өте жеңіл есептер.